Елімізде жаңа туған балалар арасында есту қабілетінің төмендігі көбейген. Мамандар мұны экология мен тамақтанудың кері әсері деп түсіндіреді. Осы мақсатта бүгін Талдықорғанда ашық есік күні өтті. Оңтүстік өңірлік көпсалалы клиникалық ауруханасынан лор-сурдолог маман келіп науқастарды қабылдады. Аудиограмма құрылғысы арқылы 7 жастан асқан балалардың есту қабілетін пайызбен тексеріп көрсетті. Ал жаңа туған нәрестелердегі бұл симптомдарды арнайы құрылғымен анықтап берді. Облыста районда сурдолог болмағандықтан мен жаңағыдай Алматы облысы болғандықтан осында келіп, жаңағы осы облыстың балаларына көмегімді тегізіп, ертерек есту қабілет төмен нашарлаған балалардың диагнозын ертерек қолға алып, жаңағы кигізетін аппараттарын кигізіп, ертерек сөйлеуіне үлесімді қосқым келеді.